Армардақ тағайын, қадырлы құрма, қасиетті де құрметті көрермен қауым. Эфирде Маңғыстау телеарнасында үркер бағдарламасы. Біз бүгін үркер бағдарламасының жаңа санын назарларыңыз ұсынатын боламыз. Бүгін бізде қонақта Нұрмұхан Жантөрин атындағы облыстық музыкалық драма театр әртісі Сәрсен Сүндет. Аға, қош келдіңіз. Рахмет. Аға, енді қазақта айтады, адам тоқтағанмен уақыт тоқтамайды дейді. Мына бізге берілген азғантай керемет уақытты өте толтырып арнасын әдемі сұхбат беруге келіскеніңізге үлкен рахмет айтамыз біріншіден. Жалпы актерлардың өміріндегі басты мақсат не? Актерлардың өміріндегі ең басты мақсат негізі актер сахна ғой. Актер сахна. Актерға, актердің мақсаты халыққа қызмет ету. Ол өзінің өнерін сахна арқылы көрсету. Және өзіміздің мына әдеби шығармаларымызды сахна арқылы халыққа таныттыру. Мысалы, бұл сонда кітап оқығанмен бірдей деп есептей аламыз ғой. Әрине. Мысалы, біз кітапты оқимыз, біздер кітапты сіңіреміз, рөл қылып сомдап сахнаға алып шығамыз. Халықтың көз алдына алып шығамыз. Кейбір халықтар мысалы кітап оқымайтын адамдар болады. Сол біздің шығармамызды, біздің спектаклімізді көріп, ана шығарма қызық екен. Ол шығарманы бір оқып көрейінші деп, кітап оқуға тырысады мысалы. Оның ішінде мысалы 200 көрермен болса, оның 200 көрерменнің 5 көрермені кітап оқыса, сол елі 5 көрермен біздің шығармадан бірдеме миына түйіп кетсе, бізге ол жеңістік, жетістік. Актердің мақсаты сол. Сахнада ойнау, халыққа әдебиетті таныстыру. Әдебиетті таныстыру. Әдебиетті дәріптеу. Әдебиетті дәріптеу. Бәрекелді. Енді аға, мына ақиық ақын Төлеген Айбергенов ағамыздың бір сөзі бар. Мен досымның көптігінен қорықпаймын, әрі кетсе сатар. Дұшпанымның көптігінен қорықпаймын, әрі кетсе атар. Бірақ қайғым да қайғырмайтын, қуанышым да қуанбайтын адамның баласынан қорқамын деген екен Төлеген атамыз. Актерлар неден қорқады? Енді мен бүкіл актерларды айтпай қойын, жеке өз басымды айтайын, как актер ретінде. Мен өзім рөлсіз қалғаннан қорқам. Мен сахнадан түсіп қалудан қорқам. Мен сахнаға айтады ғой, проф не годин дейді ғой актер. Вот содан қорқам. Мысалы бір кездер бір Қызылордада жүріп ұстазыммен кездестім. Мен білетін болсам, мен 40 килограмм дейін барғам салдым. Сол кезде ұстазым тұрып маған айтады, Сүндет жаным ау, айналайын Сүндет, сен жақсы актерсің ғой, сен мақты актерсің ғой, мына семіргенің арқылы сен ертең рөл ала алмай қаласың, сен ертең рөлсіз қаласың. Ал рөлсіз қалған актер, ол білмеймін енді, рөлсіз қалған актер актер емес, семіргендікте сондай дейді. Сондай бір Қызылорда, мен бір сондай бір ағайым, бір ұстазым басып айтып жүрді. Содан кейін келіп өзіміз қолып қалып бастадым. Содан енді тренировка жасап бір 50 килодай салмақ тастадым ғой. Мен сізге бір лима айтсам ба деп едім қошай, бірақ мен қателесетін болармын, бірақ осы сізге қоям қоспау керек. Сіз ойластырған керемет жоспарды бүлдіреме деп қорқам. Өзімнің барған дұрыс па? Сонда не болатын еді? Айсұлу, сені тұсар көзгелеу болса жатса, сен ана қойлардың табанына тапталып қаласың ғой. Шараптарың дайын ба? Дайын ба, бірақ оның керегі бола қояр ма екен? Енді келе сұрағымызға өтек, жалпы түсірілім алаңы деп алайықша, Сүндет мырза, мысалы кино, сериалдар түсірілім алаңында қателік кетіп жатса, оны қайтадан түсіреді, қателікті жөндейді. Театр актерлары сахнадағы көрсетіп жатқан өнерін, қойылым бұл өтіп жатқан өмір, бұны тоқтатып қателік ескен жерін қайттан сомдай алмайды ғой, өткен көрермен отыр. Жиі қателесесіз бе? Осы сұрақ мен өте жақсы сұрақ болып отыр маған. Мен ең бір басты нәрсем, театр сахнада қателеспеу керек. Еш уақыт ол кәсіби тұрғыға жатпайды. Сахнада актер
мысалы нәрсе алатын болсақ, актер сөз саптау, тексті жатқа білу керек. Мысалы, қателесетін актер. Мысалы, қателесетін актер сахнада партнерына кедергі жасайды, міндетті түрде. Егер де мен қателессем, мысалы, мен қателессем, сен менің партнерым болсаң, сен сол қателіктен шығудың жолдарын ойлайсың. Сен образ сондау, халыққа театр, халыққа мысалы спектакльді ойнап, я мысалы, сен өз образыңды халыққа жеткізу емес, сен мына партнерінің қателескенінен шығуды ойлайсың. Соны қалай шықсам болады, қалай болғанда қалай шығам дейді. Вот қателесу деген актер үшін ең дұрыс емес нәрсе деп ойлаймын. Ол қателеспеу керек актер. Әрине актерде болады қателесу. Болады, бәрімізде болады. Бірақ барынша қателеспеуге тырысу керек. Демек, бір актердің қателігі сол жердегі театрдағы барлық қойылымға сіріп жатқан актерлар кедергісін келтіреді ғой. Міндетті түрде кедергісі. Ана ең алғашқы мына театрға келдім, 2006 жылы келдім ғой театрға. Сол кезде бізде Қыз Жібек деген спектакль бар. Сол жерде Бекежанның жаңағы неден Төлегеннің несінен келе жатып, Төлегенді өлтіретін жері ғой, Төлегенді өлтіретін жері, соны жігіттер болып отырады, жиналып, сонда жаңа пышақтарын қайрап, жаңа әнді мұтып қалып отырған бар шынан. Қызыл қаныға боялығаны қол, алдыңда қия жатқаны жалғыз ақ жол, кек қайтпасай деп ана пышақты қайрап отырады. Атмосфера кәдімгі қандай, грозный атмосфера ғой, ана ашу бәрі. И мен кеш қалып қойдым жаңа, сахнаға шығу. Ол әрине дайындық барысы. Енді мен жаңа келген актер қалай ана атмосферін түсініп отырған жоқ. Енді мен сахнаға бүйтіп кіре берген кезде зытымы болып қалды. Зытымы болып қайтадан жарық болған кезде бүйтіп қарасам, менің орным бос тұр. Не істеймін? Енді бірдеме ол шығу керек, шығарды алды, жүгіріп келді. Опаля! Деп шығасың сахна. Ол енді алғашқы ең бірінші театрға келген кезім. Мысалы осындай бір қызық болып отыр. Көрермен жалпы қалай қабылдады, орта қалай қабылдады? Ол кезде репетиция болады дайындық. Ол кезде біз тек қана репетицияны дұрыс өткізу керек. Бізде репетиция ол кезде кәдімгі серьезно андай ойын деген өтпейді вообще. Кәдімгі қойылым ретінде өту керек. Кешке спектакль. Енді кәдімгі серьезно музыка бар, свет бар бәрі. Сана атмосфераны тіп түнкер жіберген екен. Атмосфераны енді қайын анау деген Бекежан деген енді Төлегенді өлтірейін дайындалып отыр мұны. Пышақ қайрап әндерінің өзі грозный ән. Сондай бір қызық болған ол өзінің басында енді. Кеш қалып қойған сахна. Бәрекелді. Ол дайындық басында енді. Иә, ол енді басында бәрі сондай қателіктер кездеседі ғой. Иә. Жалпы сахнада кейбір рөлдеріңізді қарапайым өміріңізде пайдаланасыз ба? Мынандай нәрсе болады, мысалы біз әр... Сіз кешіріңіз, мен сіздің сөзіңізді бөлейін. Енді барлық адам топырақ шашпайды, бірақ кейбір адамдардың пікірі бойынша, мен естіген ауыздарынан, актерларға көп сене беруге болмайды деп айтып жатады. Өйткені енді бірнеше әртүрлі рөлдерді сомдауда саған расын айтып тұр ма, жаңағы айтады ғой. Шынды өтірікті жынырғандай, шынды өтірікті шындай, шынды жынырғандай қылып айтады деп. Күмәнданып жатады. Сізде қалай? Мынандай нәрсе бар. Негізі Шекспир бекер айтпайды ғой. Жизнь это театр, в нем живет актеры. Өмірдің бәрі театр, оның ішінде актерлар. Ол өмірде барлығымыз актермыз. Ол только олар өмірдің профессиональный актерлар. А біздер сахнаның профессионал актерларымыз. Сондықтан ол әр жерде болады. Ол жаңағындай образды біздер қайдан аламыз? Образды біз даладан аламыз. Халықтан аламыз. Әр халықтың мінез құлқынан аламыз, іздейміз. Солардан сахнаға алып шығамыз біз. Ал на самом деле біз енді ойдан шығармаймыз ғой. Оны сырттан аламыз. Сондықтан ол даланың барлығы актер деп ойлаймын. Менен басқа кім кірді? Жаңа баласын тақшамын деп өткізген жоқпын. Өтірік айтпа, қарауыл. Өтірік айтпа. Есіктің алдында арба дайын тұр. Кім кірді оған? Кім кірді? Саудагер приз. Өзімді солай ойлады. Тағы кім кірді? Жаңа баласын тақшамын деп өткізген жоқпын. Өтірік айтпа. Өтірік айтпа деген саған қарауыл, кім кірді тағына? Кім кірді? Байқа, ешкім кірген жоқ.
арбатыр есіктің алдында кім кірді деймін саған? Кім кірді? Аясаңшы күрмен, аясаңшы мені кірді, ол аясаңшы. Аясаңшы менің жанымды ұйнайсың, айтсам олар өлтіреді. Кім кірді, кім кірді? Олар мені өлтіреді! Бұрын бізде бір таспорт ішіңіз деген ұстазымыз бар. Сол айтатын жа, Москвада енді актерлар неден шығып бадырады, оқудан шығып біле жатады, өзі Москвада оққан. Сонда бейтіп, жаңа метрода тұрып та өзі бейтіп, да, товарищ деп сөйлейді дейді. Өмірден салғысы келді, жаңа біреу айтады, мен образға кіріп шыға алмай қалдым, қалай шығар екен білмейді дейді. Ол астам деле ол өтірік нәрсе ол. Өтірік нәрсе ол образға енді расында бір какой-то бір енді состояние болады шығар енді, потому что бір комедия ролі ойнап шықсаң, шығып деп кішкене көңіл күйің көтеріңкі, я болмаса бір ролің жақсы сомдалып шықса, адам актер өзі сезеді спектакльдің жақсы болуын, жақсы болғанын, я болмаса өзінің ролін сомдағанын, осы жол ұтымды шыққанын сезесің де, көңілді шығасың. Кейде болады, мысалы спектакльдер арасында бұрын бір Қос Жебе деген спектакль бар. Қос Жебе, мен Жау Соғарды ойнаймын Қос Жебеде. Сонан бір ол кезде мен ауылда құрықта тұрамын, Ералыда тұрамын. Сөйтіп кетіп барып, жолдан бір адам салып алдым. Ералыға кетіп барып, сөйтіп мен ана ойланып кеткенмін. Ол кезде репетиция дайындық жасап отыр жаңа Қос Жебеге. Сөйтіп бүйтіп дайындық жатып, бүйтіп ойлаймын. Бар ойым рөлдеге жатып, машинада деп қойдым. Бірақ бар ойым жаңа спектакль деп аталды. Рөлге дайындық сол. Иә. Осы бүйтіп жатыр өзім мен өзім. Жай руластар деген ол шошып кетті. Мен ана жаныңызда отырады. Кәдімгідей ол рөл ол дайындық үстінде жүрген, потому что дайындық үстінде жүрсең күнделікті ойда жүресің, сол рөлмен ойланып жүресің, ойланып жүресің. Ол спектакль шығып кеткеннен кейін сен только сол уақытта ойнайсың да. Одан кейін сен әрине ол енді сол нәрсені ойлап жүрмейсің ғой. Иә. Ал болат актер, потому что сен әр уақыт сен сондайсың ол рөлде. Сен сол рөлмен жүресің, сен солмен өмір сүресің. Бір ай мысалы дайындалатын болса, спектакль бір ай шығатын. Сен сол рөліңді бір ай бойы дайындаласың. Бір ай ішінде. Ол әрине ол сол создавать сол жасаған образыңның, сол жасаған образыңның какой-то доля процент коды сенде қалуы мүмкін. Мүмкін ол міндетті түрде. Ол кеше ғана осы бір достарымызбен отырып әңгіме айтып, сол кезде айтады, дәл осы сұрақты мен достарым қойды дәл осы, сен қойған сұрағы осы. Сен осы өмірде де что-то бір кішкене өзгерістерің пайда болған сияқты сондай дейді. Иә, жоқ айтам, мен өмірде мен актер емеспін, мен сахнада актер. Мен нағыз бір досым бар, Рүстем деген. Вот нағыз актер. Өмірдің актері. Өмірдің актері. Өмір ондай актер деген өмір көрмеппін мен. Ол расында любой нәрсені салып береді саған. Иә, иә. Енді жалпы мынандай сөз бар ғой қазақта. Заман түлкі болса, таз болып қу деп жатады, иә? Кейде кейбір адамдар енді ол жасыратын ештеңесі жоқ, мансабын көтеру үшін жағымпазданып жатады. Театрда актер емес, бірақ өмірде керемет актерлік танытатын адамдармен кездесіп көрдіңіз бе? Байқайсың. Сезінесің бе? Байқайсың, иә. Өйткені қалай, мысалы, сен спектакль болсын, роль болсын, сен интонациямен жұмыс жасайсың. Оның айтқан сөзінің интонациясын қалдырып, қандай мақсатты айтып жатырғанын сен білесің. Сол арқылы сен оған жауап бересің партнерыңа. Ал өмірде де сол нәрселер кездесіп жатады. Кейде ойлайсың, ана интонациясы қап, ана қарашы, интонациясын через не хочу айтып. Ол білінеді. Я болмаса, иә, біреуге жағымпаздарын деп айтайын деп тұр. Сосын менде бір кішкене қатты ой, енді ол менде емес, мүмкін бар актерлар болса, память деген бар, память мықты. Мысалы сенің бүгінгі айтқан сөзіңді бір 5-6 айдан кейін айтса, басқаша айтып отырса мен біліп қоямын. Алдында басқаша айтып отырса, зрительский память и слуховая память деген мықты болады актерлар. Бұл дайындық арқылы. Бұл күнделікті профессионал кәдімгі жұмыс, ол сен студент кезден оқып, мысалы баяғыда біз ағайға, ұстазымызға өтірік айтамыз ғой, бүйтіп көріп ана сауықтан алып қоясың дейді. Ағай ауырып қалдым, ағай мынандай болып деген кезде. Әй балам, қойшы өтірік айтпашы. Иә. Сен не істегенін бәрін білемін дейді. Иә, ол енді әккі адамдары ғой. Психолог болып кеткен ғой. Тұрған біліп тұр. Сондықтан айтады, өтірік айтпаңдар. Еш уақыт біз біліп қоямыз. Соны мен айтып ойлайтынмын. Қалай біліп қояды? Көріп білмес қой. Басым деле расында ол практика. Қаншама жылдық тәжірибе арқылы келетін қасиет. Ол келетін нәрсе екен. Қандай жерде болсын. Бәрекелді. Сүндет аға, керемет сұхбат жүріп жатыр. Бізде қазір әлі есімде деген айдар бар, сол айдарға өтейік. Бұл енді әлі есімде айдар деп аталады. Бұл айдарда өміріңіздегі, өнердегі өміріңіздегі болсын, қарапайым өзіңіздің күйбеңкірлік өміріңіздегі бір есіңізде қалған қуанышты, мұңлы сәттер, қызықты сәттер осымен бөлісе кетіңізші. Актерлардың өмірі маған бір құлыпта жатқан сандық сияқты, әрқашан бір қызық болады. Сол сандықты ашып бір керемет
жауқарларыңызбен бөліссеңіз. Қандай сәттер болды? Мен енді былай расында айтсам, мысалы, біреулер айтады ғой, о, мектептің кезінен актер болуды аңсадым дейді, армандадым мен. Актер болғым келді мен. Мен де ондай арман болмапты мен. Мектептің кезінде актер болайын. Мен де болған, мен киноны жақсы көретін, мысалы, Гайдайдың фильмдерін жақсы көретін. Әртүрлі фильмдерін, жатқа білетін, даже кейбір музыкаларынан білетін, әндерін, сөздерінен білетін. Әлгіден қазір есіме түспеді, но любой уақытта. Сонда менің әкемнің арманы, ол бала кезінен актер болу. Әкемнің арманы актер болу. Ода мүмкіндік болған жоқ актерім, бірақ осындай мүмкіндікті тапты әкем. Осындай театр 2003 жылы, мен 2002-де бітірдім, 2003 жылы театр ашыла, театр ғимарат салынып жатыр. Осындай мен балам оқуға түсіп актер болады деп әкем шешті осында. Қандай керемет. Апарып, өзі Алматыға алып барып, оқуға түсірді. Алматыға алып барды. Әкеміздің жетектеуімен. Иә, әкемнің жетектеуімен. Әкем Алматыға алып барды. Сонда бір қызық нәрсе, как раз экзамен болатын күні. Бізде жаңа биден ба, бірдемеден экзамен болатын. Биден болатын болды, то бір нәрседен болды. Иә. Осы мен әкем айтты, экзамен болады, мен әкем айттым, экзамен биден болады, экзамен мен шортыммен келдім. Шортым бар, мен шорты, кроссовка, жаңа футболка сондаймын шығым, әкем қанымға костюмшалар киіп алған. Иә. Сөйтіп әкем айтты, не қылып сен экзамен көрерсің, болмайды ол деген шорты. Папа болады дедім. Потому что ана жақта мен костюмшалармен қалай билеймін, мен қалай секіремін. Маған ыңғайсыз, мен шорты. Сонымен не керек, академияға келдім, академияға келіп есігін ашайын десем, кіргізбейді. Киім. Киім, шорты. Мен экзамен тапсыруым керек, мен деген қазір оқуға түсіп, мен экзамен тапсыруым. Жоқ, болмайды кіруге. Экзамен уақыт өтіп кетеді. Әкем бетін тұрды, не істеймін десем. Жүр деп кетті. Академияның алдында талдың арасында костюм шалбары, шалбары бәрі шешті де, маған кигізіп өзі шортыды киіп алған. Футболка киіп алған. Сөйтіп маған әкемді костюм шалбары кигізді, жеге жүрді. Қайтып келіп тұр жаңа. Бола ма енді? Болады деп кірді. Сонда кіріп экзамен. Размер бәрі келген болды. Бәрі болды енді. Әкем бірде отыр өзі. Ол кезде кішкене ірілеу болды. Сосын қайтып шығып келе жатсам, әкем шөптің үстіне жатып. Өтіп бара жатсам, іште қысқырып қояды. Сен әйелдер жинап алған жаңа, бәрі балалар экзаменді тапсырады. Ата-аналар. Иә, ата-аналар бәрін жинап алған, сол бүйтіп отырып. Шытты ғой, іші жатыр. Қалай тапсырдың ба? Сондай бір қызық болған. Қызық екен. Жалпы мына жаңа бітіріп келіп жатқан актерларға көңіліңіз тола ма? Сіз өткен белестерден, сіз өткен қиындықтардан өтті деп ойлайсыз ба? Әр кездің өзінің қиыншылығы бар деп ойлаймын. Әр кездің өзінің білімі бар. Әр кездің өзінің ұстазы бар. Әрине ол бұл жерде негізі студентке байланысты ғой. Барлық нәрсе студент ұстаз береді, барынша береді. Ол маған білім берген ұстаз оған да білім берді. Бірақ ол баланың қабылдауына байланысты. Ол қабылдалды ма дұрыстап? Қабылдай алмады ма? Ол әрине бәрі бірдей, егерде мықты актер болып шығатын болса болмайды. Әрине біреуі төмен болады, біреуі жоғары болады, біреуі белсенді болады, біреуі басым болады деген сияқты. Иә. Жастарға толады көңіл. Потому что бұл жастар деген театр деген өзі әдемі болу керек қой, театр деген. Сахна деген өзі әдемі, жарқырап тұру керек. Иә. А жарқырататын сахнаны жастар. Иә. Сондықтан әр уақытта актер жастарда енді күш болады, қайрат болады, актер әр уақытта жас болып жүрген тұрсы керек. Әр уақытта жас болу, еш уақытта қартайуға асықпау керек актер. Әр уақытта жас болу керек. Жас болу керек деп жатсыз. Енді мен ана Алматы қаласында оқыдым ғой, аға жоғарғы оқу орнын. Сол кезде байқаймын, академияның, Жүргенов академиясының актерлары, жалпы актерлар бір имиджі болады өзінің. Біреуінде мынандай мұрт болса, біреуінде сақал, көбісі және шаштарын өсіріп, түйіп қойып жүреді. Ер адамдардың көздері. Бұл қалай? Бұл сахнаға деген дайындық па, әлде бәрінің бір көзқарасы, кішкене ерекшелеу көрінуге тырыса ма? Және кешіріммен қарайды актер болғаннан кейін орта қоғам. Имидж мәселесіне. Имидж мәселесі болғанда, мысалы айтады ғой, қандай имидж жасасаң, өзің жарасып тұру керек. Мысалы мен қазір шашым мынандай қылып өсіріп алсам, мен әрине жарасып алмаймын ба? Маған имидж болмайды. Мысалы маған сақал мұрт жарасады. Мысалы, қазір сақал мұрт алып тастасам, енді вообще түрім басқа шығады. Сіз біреуден кеңес аласыз ба? Имидж мәселесіне қатысты. Жоқ. Әлде өзіңізді өзіңіз елестетіп, иә? Актер, ұстазымыз айтады, актер өзін қазақша қалай айтады, со стороны. Өзін сырттай көре білу керек.
Актер қалай тұр мысалы, мен былай тұрмын ба, мен былай отырмын ба, мысалы дәл осы отырсын, мен өз-өзім көз қарасым, сырттай өзіме қойып, өзімді көре білемін. Өзімді бақылау отырасыз. Өзім бақылау ол кетеу. Актер деген солай ол. Жаңа бір қызға әңгіме демекші, жаңа бір әкем туралы, әкем жайлы айтайын. Қызға әңгімеде. Бір күні әкем енді ауылға бардым мен. Ауылға бардым да, сосын әкем айтты, мен әкемнің жасы біраз 60-қа келіп қалған. Папа бір сақал өсірсеш дедім. Сақал өсірсеш. Өй, жынды ма сақалды, мен жаспын ғой әлі, ертең кішкене жасым келсін, сосын өсіремін деді. Сосын әкем айтты. Оны білемін ғой, актер ол арманы. Папа қазір бір кино түсірейін жатыр, ертең кастинг кино түсірейін жатыр. Сақал деген негізі рөл ойнайды екен. Сақалды актерлар керек деп жатыр. Может, сақал өсіріп қоярсың дедім. Сонда да айттым да, кетіп қалдым. Мен ойлаған жоқпын, өсіреді ғой. Сөйтіп бір айдан ба, бір ай асып ауылға бардым. Ал бір айдан көрмен. Сөйтсем әкем мына алдай қылып өсіріп қойған сақалды. Қалай деп қойды. Сосын енді айтты ғой, ұялды, бүйтіп ойланып тұрды. Енді бір жағынан ана көңілін қимады да, әкем киноны ойнап айтты деп айтты ғой. Қимады көңіл. Үлкен кісі қанша деген бала сияқты болады. Сосын айтты да, жақсы болады, нормально. Ертең тағы бұйырса кино болады алды. Сөйтіп жүргенде как раз бір айдан ба Қасымхан келіп қалды как раз. Қасымхан кастинг керек болды, папамды алып келдім, барып үйге міне кино келді. Қасымхан түс алды, кастингке түсті. Содан бір сақалмен, иә, осындай сақал маны кәдімгідей бүйтіп өсіріп алған еш, кәдімгідей сонда тырысқан болып тұр ғой, кәдімгі азарт. Сосын бір ай өтті, сосын мамам айтады, ай балам, ана папаң айтшы сақалын алып тастасын, құдалыққа бару керек еді ана сақалды деп. Тоже кино жоқ, кино жоқ деп айтшы дейді. Сосын папам каждыйға сұрайды, қайда кино, қайда алдында Қасымхан, қайда Қасымхан, как будто мен режиссер сияқтымын деп. Сосын папаға айтты, болмайтын болды үшін Қасымхан, болмайтын болды деп мамам айтқаннан кейін. Сосын папам үргіп біліп қалған жоқ па? Жоқ, сақалын қырып тастаған, бірақ әлі үміті бар, әлі үміті бар, бір түссем ғой бар. Иә, адам қартайғанмен аға өнер қартаймайды ғой қанша дегенмен. Иә, бәрекелді. Енді мына жалпы рөл мәселесіне келейікші. Сіз сахнаға шыққанда бөтен адамның рөлін алып шығасыз, басқа тағдыр алып шығасыз. Өзіңіздің өміріңізден шығып, басқа адамның өміріне кіру әрине ол оңай емес. Өзіңізді қалай дайындайсыз осы тұрғыда? Енді қысқа уақытта тек көп дайындықсыз кіре қойсаңыз, ол сырт көзге білініп тұрады жасандылық. А сіздер актерлар, сіздер басқа адам ретінде көреміз ғой. Осыған өзіңіз қалай дайындайсыз? Қандай дайындықтардан өтесіз? Іште. Мысал алайық та. Мысалы Әбілқайыр ханның мен рөлінен алдым да, Әбілқайыр хан. Ол кезде мысалы спектакль ойнайтын кезде әрине сен бүкіл Әбілқайыр хан туралы ақпарат аласың, жинайсың. Ол туралы оқисың. Тек ол жерде мысалы біреулер көп адамдар бар да, көп мысалы мен таныстарым бар, даже мүмкін сіз де ойлайтын шығарсыз, театрда сөз жаттау қиын шығар деп ойлайды да. На самом деле сөз жаттау ең оңай нәрсе. Мен ойлаймын мысалы қиын шығар деп. Қиын шығар деп. Өткен сен көрмедің, ал на самом деле келетін болсаң, сөз жаттау ең оңай нәрсе актер үшін. Ол ең оңайдың оңайы, сөз жаттау. Ол оңай нәрсе. Ал образ жасау міне қиын. Ол образ жасау, сен ол кітапты оқисың, сен Әбілқайыр туралы, Әбілқайыр хан туралы сен бүкіл ақпарат жинайсың. Не болғанын, қайда болғанын, қалай бұл дүниеге қалай келгенін, оның әйелі кім, қаншама баласы, оның барлық нәрсені ақпарат жинайсың. Ол сол кезде ғана сен Әбілқайыр болып шығасың. Өйткені сен каждый оқыған информацияң саған сіңе береді, сіңе береді, сен Әбілқайыр болып өмір сүресің. Өмір сүресің. Міне сондықтан ғой айтатын, әр ойнаған роліңнің, образыңның коды әр адамда қалып қояды. Кішкентай ғана процент болса да қалады. Әр рөлде вот ең дайындығы сол. Иә. Иә. Рөл сомдау деген ол соны айтады. Сіз сонда сол адам жайлы өзіңіз дайындайсыз, дайындағанда бүкіл әр тұстағы, әр жердегі бүкіл сол кісіге қатысты деректің бәрін жинайсыз, оқисыз. Вот сонда ғана барып сенің кәдімгі мықты образ шығады. Әрине образ деген болады, мысалы вымышленный образ деген болады. Вымышленный, ол вымышленный образ мысалы сенің ойдан шығарып тапқан персонажың. Ол атақты мысалы бізге халыққа танымал персонаж емес, мысалы ол кезде сен жасау болады вымышленный, ойдан шығарасың, онда сен еркін. Еркін, онда ойдан шығаратында мысалы сен көшеден қарайсың, мысалы көшеде бір интересный образдар жүреді көшеде да. Көшеде мысалы арасында содан қарайсың, мынандай сөйлегенін қарайсың, достарыңның арасында, айналасында таныстарыңның іздейсің, соны образды сахнаға алып шығуға тырысасың.
интересен нәрсен. Yeah. Вот соны вымышленный. Ол ізденіс сырттағы. Өйткені ол туралы ақпарат жоқ қой сенде. Иә, ол туралы ақпарат жоқ. Вот сен даладан іздейсің соны. Ал мына кісі бұл кәдімгі ақпарат. Тарихта өзінің орны бар, аты бар. Аты бар. Оған енді ұқыпты қарауға тырысасың. Бәрекет. Енді барлық рөлге ұқыпты қарайсың ғой, брат. Иә. Мысалы, домбырашылар, күйшілер, дәстүрлі әншілер өзі сахна шыққанда көрініп тұрады. Оқымаған дәстүрлі әншілер болады. Сахна шыққанда оқыған дәстүрлі әншілерден, оқыған домбырашылардан асырып айтып тұрады. Бұны енді атаның қанымен, ананың сүтімен табиғи дарын арқылы көрсетіп жатады. Актерларда осындай қасиет бола ма? Болады әрине. Оқымаған, бірақ сахнада керемет жоғары деңгейде өнер көрсетіп тұрған актерлар жалпы байқала ма қазіргі сахнада? Мысалы, айтылады, барлық қазақта өнер бар. Барлық қазақтың ішінде өнер бар. Әудемейтін қазақ жоқ. Әудемейтін қазақ жоқ, барлығында өнер бар. Ода, мысалы айтсақ, оқымаған актердің бар бәрін көрініп тұрады. Фундамент. Бұл жерде басты нәрсе, актерда бір мектептен өту керек. Мысалы, фундаментті қалану керек, фундаменттен қаланы. И ол фундаменті барыбір сен оқыған актер мен оқымаған актердің екеуі айырмашылық көрініп тұрады. Әрине, театр ол теоретический жұмыс емес, ол театр деген практический жұмыс. Бұл практика арқылы сен бұның өзі оқу. Бұл жерде мысалы біз келіп мысалы подбормен даладан алып мысалы актер осыдан бір кішкене бір деме шығарды ау деп сахнаға дайындайсың, дайындайсың. Әрине ол да мықты актер шығуы мүмкін. Өйткені бұл оқудың өзі сахна. Сахнаның өзі оқу. Иә. Иә, сахнаның өзі оқу. Мысалы содан мықты актер шығуы мүмкін. Ол бәрібір бір дайындықтан өту керек. Бәрібір дайындықтан өту керек. Ол дайынсыз енді қанша талантты болғанын, қанша талантты болғанын әрине. Адамдығы бәрібір сауатсыздығы сахнада қалып қалады ғой. Домбыраны алайық, домбыраны ойнау үшін басында біздер бірінші қағысын үйренеміз. Иә. Басына кісі қоямыз. Басына кісі қоямыз. Сосын қолымызды жүргізу үйренеміз қалай болады. Сол нәрсе, бұл да сол нәрсе сияқты. Ал! Ал айналайын! Менің ана ауылдастарымен күйеу балдарыма дұғай сәлем айтыңдар. Ана өң-өң деп алға қарай бетіп шапқылай бермей. Өлі былай. Тығылып, тығылып. Өз бастарын бақсын. Ал, жолдарың болсын. Ал мен. Ал мен. Ал. Жақсы сау болыңыз. Аға, енді сіз қаншама рөлдер сомдап жүрсіз, иә? Айтады ғой, багаж деп жатады, қорыңыз көп. Енді бағдарлама соңына да келіп қалған секілдіміз. Қонақкәде дейді ғой қазақ. Қонақкәде. Керемет. Поэзия болсын, аға, өзіңіздің бір рөліңізден бір керемет сомдап беріңізші. Бір поэзия оқиын, иә? Поэзия. Қазір мен өзі соңғы кезде бір Мұқағали Мақатайдың бір өлеңдеріне бір сондай бір көп оқып бастап жүрмін, сол өлеңдерін. Мұқағали Мақатайдың сезім деген өлеңі бар. Бәрекет. Арпалысып ақыл мен төзімменен. Бір сәтте демалмайды сезім деген. Шыр етіп жерге түскен шілдехана келеді дүниені кезуменен. Жанымды тыншытпайды сезім деген. Қалай жүр япырау төзіптенем. Қаншама күндер өтті дамылдамай, қаншама түндер өтті көзілмеген. Білмеймін, не іздейді сезім мені. Белгілі шегіде жоқ-жоқ тұрағы, белгісіз қайда апарып соқтырары. Не сезім мені бір күн от қылады, не сезім мені бір күн жоқ қылады. Қаншама көлденеңнен өтті қарғып, әлемге әмір беріп етті жарлық, ғаламдық заңдылықты мойындамай жүргені барды жоқ қып, жоқты барғып. Адамның сезімнен сезіктенбе. Сезімді сезіне біл төсіп көндем. Ақыл менен парасат бұғынады. Шынайы, шын сезімге кезіккенде. Бәрекелді аға. Кәдімгідей үлкен қошеметті талап етіп тұр. Керемет оқу. Сізге өнерде үлкен шығармашылық табыстар тілейміз. Бүгінгі бағдарламамызға келісіп, керемет ойыңызбен, ішіңізбен бөліскеніңізге сізге үлкен рахмет айтамыз. Құрметті телекөрермендер, бүгін бізде қонақта болған Нұрмұхан Жантурин атындағы облыстық музыкалық драма театры актері Сәрсен Сүндет мырза. Келесі жүздескенше, қош, сау болыңыздар.